Сириялық көтерілісшілер өзіміз атып құлаттық деген әскери ұшақтың ұшқышын көрсетті. Олардың айтуынша, бейнекадрда пайда болған азамат ұшқыш әрі полковник Рафик Сүлеймен. Ұшақ елдің шығысындағы әлі Мухассан қаласының маңында атып түсірілген. Екінші ұшқыш мерт болыпты. Дегенмен Сирия мемлекеттік телеарнасының хабарлауынша, әскери ұшақ техникалық ақауларға байланысты құлады және оның бір пилоты қазір іздестіріліп жатыр. Ал дүйсенбі күні Сирия Ислам ынтымақтастығы ұйымының құрамынан шығарылды. Бұл бастаманы жиынға қатысушы елдердің көпшілігі қолдаған. Бірақ Иран басшылығының мәлімдеуінше мұндай шешім мұсылмандар арасындағы алауыздықты ушықтыруды көздейді.